Ақмола облысында 677 отбасы жасанды ұрықтандыруға квота алу үшін кезекте тұр. Президенттің жолдауда айтқан жағымды жаңалығы оларға оң әсер етті. Себебі келесі жылдан бастап жеңілдік 7 есеге дейін көбейеді. Дегенмен оған дейін саладағы түйткілді мәселелерді шешу қажет дейді әйелдердің мәселесімен айналысып жүрген қоғам белсенділері. Осыдан бірнеше жыл бұрын асыл аналар атты қоғамдық бірлестік құрған көкшетаулық Анаргүл Мұхаммед Рахымова қазір тек көпбалалы аналардың ғана емес, бала сүйіп бақытына қол жеткізе алмай отырған нәзік жандылардың да мәселесін көтеріп жүр. Айтуынша квотаның көбейгені жақсы, алайда алдымен оны алу жолындағы көптеген кедергілерді жою қажет. Гормоналды терапия Қазақстанда өте қымбат. Дәрі-дәрмек алу үшін көбілері, мысалы, мен білетін әйелдер Ресейден алып жатыр. Осы экстракорпоральды ұрықтандыру жасау алдында әйелдерге бір жеңілдік жасаса, дәрігерлер сол ақпаратты түсіндіріп берсе, қазірден бастап. Неге десеңіз, қаңтар айында мысалы әйелдер сол бағдарламаға барамыз деген кезде көп мәселелермен кездеседі. Экстракорпоралды ұрықтандыру қызметімен елімізде көбіне жекеменшік ауруханалар айналысады. Ал оның құны 1 миллионнан 3 миллион теңгеге дейін жетеді. Сондықтан мемлекеттің қолдауы ауадай қажет. Мәселен, былтыр аймақта арнайы кезекте тұрған 677 отбасының тек 37-сі ғана квотаға қол жеткізсе, биыл 45 жұп республикалық орталыққа жолдама алған, ал кеңестен ешкім кенде болып жатқан жоқ дейді мамандар. Бізде жергілікті жерде және барлық аудандар бойынша отбасын жоспарлау кабинеті бар. Отбасын жоспарлау кабинетінде акушер-гинеколог мамандары акушерка қызмет атқарады. Олар арнайы оқудан, үйретуден, оқу әдістерінен өткен, тренингтерден өткен, сондықтан келген жаңағы ерлі зайыптыларды толық консультация жасайды. Жасанды ұрықтандыру жолындағы тағы бір қиыншылық, ерлі зайыптылар бір жыл бойы дәрігерлердің бақылауында болуы тиіс. Тек содан кейін барып жолдама беріледі. Ал осы уақыт аралығында жасалатын түрлі сараптамалардың өзі өте қымбат. Сондықтан президент айтқан аңсаған сәби бағдарламасында осының бәрі ескерілсе дейді. Мәселемен бетпе-бет келгендер. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Көкшетаудан, хабар 24.